сол жырда да атты керемет сүреді дейді ғой. Оқығанда сүйсініп оқисың. Иә. Әлке ағай, сіз жинақтап шығарған батырлар жырын оқып шықтым. Адамға қайрат беріп, жігерлендіретін жырлар екен. Рахмет сізге. Рахметті маған емес. Осындай ғажайып мұра қалдырған ата-бабаларымызға айту керек. Солардың басын қосып, жинақтап шығару да кез келген қолынан келе бермейді. Жарайды. Осымен әңгімені аяқтайық. Отты өшіруді ұмытпаңдар. Сендер жан жақтан сұрақ қойып, ағайды ренжітіп алған жоқсыңдар ма? Ренжітетіндей біз не айтыппыз? Білмеймін. Бұдан былай соғыс жайлы айтпақ қойыңдаршы. Сен болол қайтып келмес ол жастықтың ау ойлаған мен дүние-ай қолға бермеді. Да. Наступил. Ұлы Отан соғысында бетбұрыс кезең басталды. Енді біздің әскер барлық майдандарда қарсы шабуылға шықты. Әйтсе де мен Әлікей Марғұлан жинақтаған епостық жырларда батырлық дастан кейіпкерлері бірінің ерлігі тым әсіреленіп бейнеленген айтар едім. Сіз қай эпос туралы айтып тұрсыз? Мына жайға назар аударғым келеді. Едіге біздің халқымыздың қас дұшпаны. Осы эпос солдаттардың рухын көтеру үшін майданның алғы шебіндегі жауынгерлерге жіберілген. Бұл барып тұрған жауапсыздық. Сіз өздеріңіз не істегендеріңізді түсінесіздер ме? Мен бұл дастаннан сіз айтқандай халықтың қас дұшпанын көріп отырғам жоқ. Олай болса мен сізге түсіндірейін. Сіз Әлкей Хаканович, тарихи шындықты бұрмалап отырсыз. Және саналы түрде әдейі осылай істеп отырсыз. Сіз Едігенің бойында қазақ халқының асыл қасиеттер бар еді дейсіз. Осылайша қазақ халқын өзгелерден ерекшетіп көрсетіп, кеңес одағындағы өзге халықтардың қадір қасиетін төмендеткіңіз келеді. Сіз өзіне айтып беттіңіз, бұл барып тұрған сандырақ. Сандырақ ба, жоқ ба, оның төрелігі Москва айтады. Осымен сөзімді аяқтайым. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Осылай болғанын біліп сақтандырып едім ғой сені. Жолдас Степанов. Жолдас Степанов. Бұлай айтуға қалай дәтіңіз барады? Соғыс әлі біткен жоқ. Мен сізге тым қызуғанды болмауға кеңес берерім. Туған елімнің мәдениеті мен ауыз әдебиетін зерттедім. Сондағы мұратымыз жауынгерлеріміздің рухын көтеру ғана емес еді. Ата, дәстүрімізді сақтасақ деп едік. Ел қамын жеген ерлерді кейінгі ұрпаққа танысақ деп едік.
Мәне, бар мәселе сонда. Бұл мұратыңыз кеңес қоғам мүддесіне қайшы келеді. Сіз қай мәселеге болсын, кеңес үкіметі мүддесі тұрғысына қарауыңыз керек. Қалайша қайшы келеді? Өз халқымның өткен тарихын мен қалай теріске шығармақпын? Әлкей, сабыр ет. Сендерден айырмашылығым, мен партия қызметкерімін. Мен үшін халық пен партия бір ұғым. Егер қажет болса, партия үшін өмірімді берем. Ал сендер партия мүшесі емессіңдер. Сендерді көзінен таса қылуға болмайды. Әйтпесе болашағымызға қауіп төндірулер мүмкін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Мұха, Әлкей, сөзіңді шығынып қайтесің. Өз ісімізбен айналысайық. Әлкей, көптен ізіме түсіп жүр. Олардан біз ешқашан құтыла алмайтын сияқтымыз. Фарида. Жолда Степановтың, Әлке ағайдың еңбектері туралы айтқанын естіп пе едің? Оны қазір айтудың қажеті не? Ол кісі партия қатарында да жоқ. Әлке аға өзін ғылымға арнаған адам. Мен үшін ол кісіден тәжірибе алу үлкен абырой. Басқасы мені қызықтырмайды. Мақтап жақтаудан қорықпайсың ба? Ең бастысы соғысты жеңдік. Несіне қорқам? Енді мына Биғаздан Дивай мәдениетінің құпия сырларын ашу кезеңінде біз Әлке ағаны қолдауымыз керек. Иә, түсінем. Менің де айтарым бар. Андронов мәдениетіне тән позиция. Мен жерленген адамның жатқан қалпы жайында айтып тұрмын. Әдеттегідей терең қазып көмбегені көрініп тұр. Иә, ағай. Әдетте дүниеден өткен адамдарды көзі тірісінде пайдаланған заттармен бірге көмген. Дүниеден өткеніне 2000 жыл болған адамның қанқа сүйегі. Осы уақытқа дейін марқұмдардың тынышын алғандар аз болмаған сияқты. Бірақ бізден бұрынғылардың ғылыми мақсатты көздемегені анық қояла. Оның рас. Фарида, тапқан заттарды суретке түсір. Қазір. Әлке аға, сізге сұрақ қойсам бола ма? Неге болмасын? Сұрай бер. Шынымды айтсам, сіздің батылдығыңызға қайран қалам. Қандай батылдықты айтасың? Газеттегі мақаланы оқыдым. Сол кездегі сіздің батылдығыңызға қайранмын. Өкінішке қарай заман сондай болды. Әр қадамымыз аңдулы еді. Сол кезде сізге демеу болар бір жан табылмағаны қалай? Олай десең қателесесің. Сол кезде жақын туыстарым, достарым бәрі маған қолдау көрсетті. Шын жанашырларым солар болды. Әлкей, жайсыз жаңалығым бар. Саған бір бетін ғана оқып берейін.
бүкіл одақтық коммунистік партияның ұйымдастыру бюросы қаулысымен тарихты танып білуде жіберген ұлттық сипаттағы елеулі кемшіліктер үшін хандық феодалдық дәуірді жырлайтын эпосты насихаттау. Едіге. Едіге епосын. Оның соңы неге апаратын түсінемісің? Түсінем. Сонда да айтпай қаламын. Мен қазір Сырым Батыр дастанымен жұмыс істеп жатыр. Әлке, соғыс жүріп жатыр. Отан қорғаушылардың рухын көтеру үшін батырлар жыры керек. Енді соғыстан да басқа нәрселер бар ғой. Жандарын шүпірікке түйіп, жанған оттың ортасында жүрген қорғаушылар қорықпағанда, тылда жүрген мен ақиқатты айтуға неге қорқуым керек? Мұның дұрыс болмады. Бүкіл жауапкершілік қаныштың бойында. Біз үшін де жауап беретін сол. Мұхаммен тек өз ісіммен айналсам. Біз не сонда басқа шаруамен айналысып жүрміз бе? Бәріміз де өз ісімізбен айналсамыз. Қанекең бәрімізді ғылым академиясына жинады. Жерге қаратпайтынымызға сенді. Егер мен осы істі адал атқармайтын болсам, ел алдында, ұрпақ алдында ұятқа қалам. Сені түсінем, әлкей. Жағдайтым ұшып бар емес пе, түсінемісің? Ұшып қаны қалай. Правда газетінің бүгінгі саны тек кейбір жолдарын ғана оқиын. Профессор Әлкей Марғұлан тарихты бұрмалады. Халықты басып жаншыған Едігені дәріптеді. Тоқтаңыз, Мұқа. Осы да жетер. Бәріміз де алаңдап отырмыз. Сенің ғана емес. Ғылымымыздың болашағын ойлап алаңдаймыз. Мен айтсам шындықты айттым. Өзіңіз де білесіз ғой, Мұқа. Білем, Әлкей, қауіптенетінде содан. Басыңа бәле төнеме деп қорқам. Түрменің тепкісінен даман өткенбіз. Енді қорқып, қалтырап жүре алмайым. Сен қазақтың ғылым үшін аман қалған адамсың. Сен ғылымнан кетсең бұл ұстарға қарай кім жалғайды? Кім? Қанекең, сенің Сырым Батыр жайлы жырды қолға алып жүргеніңді айтты. Бұл енді біздің жанымызға жақын тақырып. Әй, әлкей, әй. Өмірден қанша таяқ жесең де қасар суды қоймадың ғой. Сіз жазушысыз, Мұқа. Мені түсінуіңіз керек. Кеудеңіздегі маза таптырмас ойлар шығар арназ деп ақ қағазға сөздер болып құйылмай ма? Мен де дәл сондай күй көшем. Батырлар жырын зерттесем де, әлем классиктарын қазақ тіліне аударсам да, оқулықтар жазсам да, айтар ойым арнасынан асып тұрады. Соған өзімді таңғалам. Сөйтсем, маған күш, қуат, қаматты шабыт беретін, үндемей қалма деп алға ұмтылдыратын туған жердің рухы екен. Соған көзім жетті, Мұқа. Әлкей, саған ешкім үнсіз болып қал демейді. Ойыңды електен өткізіп, сөзіңді сарапқа салып айтты. Жоқ, Мұқа.
бәріне уақыт сарапшы. Әр іске әділ бағасын беретін де уақыт. Ақ пен қараны ажыратып айтар заман келгенде кейін ұрпақ мына жерде марғұлан үнсіз қалыпты демей ме? Сондықтан мен бұлай істей алмаймын. Әлке аға? Не болып қалды? Әлке аға? Ана жақта ауыл тұрғындары келіп шу көтеріп жатыр аға. Шу көтерген қалай? Өзіңіз жүрсіз. Астағфир алла, мыналарын есіңді қой. Ай күнәһарлар ай. Бабаларымыздың бейтін ақтарып, әр уақыттарды мазалап, не істеп жаттыңдар? Бұларың не? Ақсақал, біз археологтармыз. Қазір бәрін түсіндіреміз. Өлген адамның көрін қазу деген не деген сұмдық мынау? Жоқ, біздің не айтқаны кім? Біздің рұқсатымыз бар арнайы. Ақтардан қорықсаңдаршы. Армысыздар бауырлар. Ассалаумағалейкум. Ассалам. Оу, ағайын, бүгін біз естіген елді елең еткізерлік үлкен жаңалық аштық. Нені айтып тұрсыз? Бұл бабаларымыздың бейті ғой. Өлген адамдарды қурап қалған сүйегі сендерге не керек? Сабыр етіңіз, сабыр етіңіз. Істің мәнісін түсіндірейік. Сіз өзі кім боласыз? Бұл кісі Әлке Марғұлан, қазақтың археолог ғалымы, шығыстанушы әрі әдебиетші. Бұл кісі елімізге әйгілі тарихшы, өнертанушы. Оған қоса филология ғылымдарының докторы аға. Ой, апырай. Осының бәрі бір басына қалай сиған? Сиғанда қандай, ақсақал? Оған әлі ақ көзіңіз жетеді, ақсақал. Сіз туралы көп естігем, газеттерден де оқыдым. Иә, Әлке аға көптің құрметіне бөленген жан. Елімізге белгілі тұлға. Мір, ана соңғы табылған жәдігерді алып кеш. Қазір аға. Ау, ағайын, егер біз ата-бабаларымыздың салт дәстүрін, шаруасын, кәсібін, қарым-қатынас мәдениетін білмесек, онда ештеңе де білмегеніміз. Әлке аға. Міне, мына бұйым қола дәуіріндегі жәдігер. Біздің дәуірімізге дейінгі 4-5 ғасыр. Бұдан не түсінуге болады? Қандай ой түюге болады? Біздің ата-бабаларымыздың нағыз металлург болғанының бір дәлелі. Өкінішке қарай, содан бергі ғасырларда ежелгі қорымдар сан рет тоналды. Уақыт өткен тарихымызды санамыздан өшіре бастады. Ал біздің міндет сол тарихты сақтап қалу. Өкініш ая. Бұл жәдігердің 2000 жылдық тарихы бар ма сонда? Дәл солай. Кәне, жүріңіздер. Отырып әңгімелесейік. Ай, әңгімелесейік. Ай, бала, демеп жібер. Әр дәуірдің өзіне сай салт дәстүрі болады. Жуырда ежелгі түркі заманы адамының қаңқа сүйегіне кезіктік. Әлгі адам қос тізесін бауырына алып жатқан күйі жерленіпті. Бұл нені білдіреді? Мына сол дәуір адамдарында адам дүниеге қандай қалыпта келсе, солай жерленуі керек деген ұғым бар деп ойлаймын. Жерлеу рәсімі қатаң сақталған. Рәсім бұзылса, тұтастай ру жер бетінен жойылып кетуі мүмкін деген түсінік болған. Япырау сонда, осының бәрін бір басыңызға қалай сиғыздыңыз? Ақсақал,
менің білгенімнен білмегенім көп. Біздің мақсат сол білгенімізді келер ұрпаққа жеткізсек. Әлке аға, бір үй тартып беріңізші деп қолға салдым деп отыр. Сазымен тембіреніп, ойға шомған кезде Әлке аға маған бағзы заманнан келген ежелгі дәуір адамындай боп көрінеді. Не, оның рас. Әлкей. Олжабай ата? Ол не істеген Әлкей? Мен не істеп қойдым? Сен туымызды жоғалттың. Мен оны жоғалтқан жоқпын. Жоғалтпасаң ол туы қайда? Оны анам өзімен бірге көмдіріпті. Анамның жерленген жерін таптың ба? Жоқ, әлі табылмай жүр. Қиын кезде қасында болмадым. Ал қазір жатқан жерінде білмейсің. Енді қалай жер басып жүрмексің, а? Не болды? Шошып ояндыңыз ғой. Жоқ, ештеңе болған жоқ. Ұйықтай бер. Жаман түс көрдіңіз бе? Жоқ. Жаман түс емес. Раушан. Мен осы өз жолымды таба алмай жүрген сияқтымын. Неге олай дейсіз? Маған ғылыммен айналысудың қажеті жоқ шығар. Академиядан кетіп, қарапайым жұмысшы болсам, ешкім соңыма түспеседі. Әлкей, сіз ғылымсыз бір күнде өмір сүре алмайсыз. Өзіңіз ойлаңызшы, осыған дейін жинаған ілім біліміңіздің түкке тұрғысы болып қалғанын қалайсыз ба? Жоқ. Біраз уақыт болып ұйықтайықшы. Не үшін шақырды екен? Қазір білеміз. Не үшін шақырдықандарын. Қайырлы таң, жолдастар. Қайырлы болсын. Жолдас Марғұлан, жолдас Сәтбаев. Жолдас Марғұлан, сіз өз ісіңізге немқұрайлықпен қарап жүрсіз. Түсінбедім. Түсінбейтін несі бар? Бізге арыз шағымдар өте көп түсіп жатыр. Солардың ішінде ылғи да сіздің фамилияңыз кездеседі. Әдебиет пен тарих жөнінде жазған зерттеулеріңізде ылғи да қателіктерге орнасыз. Жолдас Марғұлан,
қателіктер мен кемшіліктеріңіз жетіп артылады. Кемшілік қателіктеріңіз жетіп артылады деймісіз? Дәл солай, дәл солай. Жазған мақалаларыңызды алып қараңызшы. Едіге Алтын Орда дәуіріндегі ең ұлы тұлға депсіз. Түсіндіруге рұқсат етіңіз. Түсіндіретін түгі де жоқ. Едіге туған халқына, отанына өмір бойы адал қызмет еткен жан. Оны ұмытуға болмайды депсіз. Сонда сіз өзіңізге өзіңіз сенесіз бе? Есіңізде болсын. Мен тек шындықты жаздым. Ал болмағанды болды деп, жауырды жаба тоқыштын жайым жоқ. Сізден ешкімде адам сенбейтін, адамның миына кірмейтін нәрсені жаз деп жатқан жоқ. Идеология мен насихатты айтуларыңыз керек. Әлкей, мен көп ойландым. Осылай істеген дұрыс болар. Қанеке, не істесеңіз де өзіңіз біліңіз. Мен ойға алған мақсатымнан айнымаймын. Мен сені бес саусағымдай білем ғой. Бірақ саған айтпағым басқа шаруа. Ол қандай шаруа? Картаға қара. Еліміздің орталық аймағын зерттеген кезде ежелгі заманғы археологиялық ескерткіштерді көп кездестірдім. Міне, мына жерде. Қанеке, бұл туралы айтқансыз. Бірақ оларды зерттеуге уақытым болған жоқ. Қысқасы былай. Жартастағы суреттермен бағзы заманға адамдар жерленген орындарды мұқият зерттеу қажет. Бұл үшін менен қандай көмек керек? Енді өзің сияқты тарихты терең білетін ғалымның көмегі осындай да қажет. Көмектесуге дайынмын, бірақ... Бірақ. Енді осы бағытта жүргізілетін археологиялық экспедицияны сенің басқарғаныңды қалаймын. Анашым, шамасы осы маңда жатқан шығар. Әлкей, қиналып жүргеніңді білем. Жаның жай таппай жүр. Бірақ еңсеңді басқан уайымның бір емін тапсаң, даладан табар ең. Осыған дайын бұсын. Дайынмын, Қанеке. Рахмет. Айуан! Шиырап бұлай! Ақылмамда жігіттеген аттарың бар емес ба? Ай, қалтаңда бай бұлай аяқтың! Ой, арапат нақсымап келеді әнің! Ой, қинсалаңдамай түзу көтір, әй! Әрке, яғаға көмектесетін болды қой! Көтір! Ал жүндір, ал жүндір, әй! Әй, жүгірмек, бергесек жаңа, бас аяқынды! Әй, жігіттер көмектесшерді! Жүз бассаң жа аяқынды. Ай, абайлап жүр, ай, асықпай жүрсің жүр. Ай, осы. Ай, иығымды байқа, ай. Әлекі, егер де бұрын білген болсам, сіздің көміріңізге келер, ауыр сөз айтпаған болар едім. Әлекі, сіздің өмірге деген көз қарасымызды өзгерттіңіз. Әлеке! Аха! Оу! Маэстро жазып отырғанда ойын бөлмеген дұрыс. Түсіндім.
сіздердің тарихқа деген көзқарастарыңызды өзгерткеніме қуаныштымын. Тоқтаңыз. Қозғалмаңыз. Шамасыз сіз олжалы болған тұрсыз. Ха? Олжалы дейді. Ей, таптым! Ей! Ей, жүрдіңіз, таптым ай! Мәсіға! Мәне! Қат жүрдіңіз, жүрдіңіз! Қай екені апыр, қай дәрмеміз ұмай! Әлекі, мені бір нәрсе табуға келдім. Ол не нәрсе? Бұл тас тарихқа құнды дүние бола қоймас. Ал Қаныш Сәтбаев қызғарлық дүние екені анық. Сонда сіз академик Қаныш Сәтбаев айтасыз ба? Иә. Археология ғылымы геологиямен тығыз байланысты. Сонда мен құнды тас таптым ба? Оны әлі анықтаймыз. Мен де бірден кетіп тауып алғым келеді. Жо. Бұл кісі ылғи да осылай ма? Иә, құр босқа қарап отыруды білмейді. Бір міндеттен шаршаса, екіншісіне көшеді. Міне сол кезде демалады. Қызық екен, солай да болады екен ау. Иә. Әлкей аға, мен бұрыннан жұмыс істейсіз бе? Әлкей аға, бұл сұраққа сіз жауап беріңізші. Иә. Осыдан жарты жыл бұрын Қанекең маған экспедиция басқаруды тапсырып, жас ғылыми қызметкерлерді таныстырды. Кіріңіз. Сәлеметсіз бе, Әлкей аға? Амансыз ба? Амансыз ба? Амансыңдар ма? Әлкей, саған мына қыз жігіттерді таныстырғым келіп тұр. Бұлар біздің экспедицияның дайындық жұмыстарына өзіңе көмекші болатын жастар. Осылар? Иә. Көмектесем деген жастарды кім жек көрсін? Өзіңізбен танысқанымызға қуаныштымыз аға. Сізге көмектесуге дайынбыз. Иә, көмектесеміз. Олар болса іске кірсейік. Қане, бері жақындарыңыздар. Сіздер қорғандардың қандай түрлерін білесіздер? Түрлері сол жердегі аймақтарға байланысты болмай ма? Мысалы, скиф сақ қорғандары, сосын тас. Қандай еді? Тасмала мәдениет. Иә, иә, тасмала мәдениет. Ал мен мұртты қорғандарды айтар едім. Иә, ондай қорғандар бар. Олар жайлы не білесіз? Енді олар да кәдімгі тас қорған, тек аяқ жағында кішкентай тастармен жалғасып жатады. Мұрт деген сол. Дұрыс, дұрыс. Археология құпияға өте бай. Жұмысымызға тек сәттілік тілеймін. Мұртты құрған дейді. Мұртты құрған дейді. Мұртты құрған көрсетті. Тасмала мәдениет кімдер жетті. Мұртты құрған ақ білетті. Байқа қолынан түсіріп алма. Қайнаған жоқ па? Мына түріміз өнердің
бағалы жәдігерлерді білдіру мақсат болған. Бақшам. Әлкеға? Әлкеға? Ана фотоаппараттың мәселесін шешіп алсақ. Ана дала жағдайында пленкаларды шығарудың реті келе ме екен? Оған алаңдамаңдар. Бұл, Федя! Федя, бер кел. Онымен арнайы маман айналысады. Жақсы болды. Федя, жүрш. Мына жердің ыстығын ай. Фарида? Ал. Не болып келмей жатып зарландың? Ертең айтпексің? Бұл жер шынында да өте ыстық. Ештең етпейді, үйреніп кетемін. Кімге шыжитын болдық? Манап, өтінем суыңнан берші. Өзің суың қайда? Бітіп қалды. Манап, ол сенің суың таусық қояды. Мейір, үреудің суы уайымдағанша құралдары тезірек түсірші. Әлке ағайда бара жатыр. Ана жүр. Ол кісі жол бойыда су ішкен жоқ. Күннің ыстығы тіпті әсер етпейтін сияқты. Әлкеға! Әлкеға! Сізді ұғы жеті оңмай емес кен. Одан да лагердегі шаруаны бітіре бермедім бе? Жол бойы суда ішпедіңіз. Мен ойлап қам жемеңдер. Жарайды, түсіндім. Қанеке, сізге айтар жақсы жаңалығым көп. Бәрекелді. Сіз дұрыс айтыпсыз, Қанеке. Біз тапқан жәдігерлер орталық Қазақстан аймағында қалалар болғанын айғақтайды. Қалалар деймісің? Біздің бабаларымыз мыс қорыпқан. Себебі көптеген жерлерден мыстан жасалған бұйымдар табылды. Мынаған қараңыз. Керемет олжа. Мұның мыстан жасалған бұйым екеніне күмәнім жоқ. Бұл нағыз мыс емес сияқты, қоспасы бар. Қандай металдың қоспасы барын бектіріп айтсын. Мынау дегенің сенсация ғой. Қадеке, тағы бір экспедицияға рұқсат етсеңіз. Сол экспедиция болмай қалама деп қорқам. Неге? Бірер күн бұрын орталық комитетпен арада жайсыздау әңгіме болды. Бұл жолы олар маған ұлтшылдарды қолдап отырсың деп кінә тақты. Қанеке, кешіріңіз. Әлкей, өзіңнен бір сәтте болса күмәнданған кезің болды ма? Мына істеген жұмысың нағыз жаңалық қой. Қанеке, сіз мені жұмыстан шығаруыңыз керек. Бұл не дегенің? Сендей ғалымды жұмыстан неге шығаруым керек? Мұндай әділетсіздікке жол бермейім. Сол екеуі кінәлі деп бізге айып тағады. Бұл дұрыс па, Әлкей? Сонда өкімет басындағылардың заңсыз әрекеттерін кім айыптайды?
ондаған жылдар бойы олардың не істеген, қолдарынан қандай іс келетінін көрдік емес пе? Сонда бұлардың айтқандарына басшылық ете берсек, бұның соңы не болмақ? Жауапкершілік бәрімізге ортақ. Бірақ бәріне Сәтбаевты айыпты етпек. Қан екен қызметсіз қалмас. Уақыт бәрін өз орнына қояр. Қанекеңнің қызметке оралуын сұрап, әлі қоздыра алдына келер. Егер Қанекең де қызметтен алар болса, академиядан мен де кетем. Қанекең бұл ісіңді құптамас еді. Сен оның сенімін ақтауға тиіссің. Азаматты қырағылық жетіспейді дейді. Маған таққан айыбының негізгі түйіні осы болды. Абай жолына таққан кінәсі де осы. Үкімге бергісіз осындай кесімді кім ойлап тапты екен? Қызық. Мен Алматыдан кетемін. Қайда? Мәскеуге. Студенттерге дәріс оқимын. Ал өзің не істемексің? Археологиялық зерттеулерге әбден бауыр басып қалыппын. Әйтсе де бір реті болар. Бір жоспарың бар секілді. Кітапханаға оралам. Бітпей қалған жұмыстарым бар. Қандай жұмыс екенін ішім сезетін сияқты. Бұл жөнінден не ойлайсыз? Әлкей, сен ететкен істерді қол қылғандар көп болды. Ақыр соңында тастап кетті, шыдай алмады. Ал мен кері шегінбеймін. Мен саған сенемін, Әлкей. Сабыр, төзім тілеймін. Оның жазуында түсініксіз ғой. Әріптеріңді ажырату оңай болмас. Неге де болса дайын. Әлкей, амандықта. Жақсы. Сау болыңыз, Мұхат. Thank you.
Әлкей Хақанұлы, сізден ылғи сұрағым келеді, бірақ ыңғайсызданам. Сұраңыз, сұрай беріңіз, қысылмаңыз. Сіз неге ылғи биялаймен жұмыс істейсіз? Иә. Тарихты зерттеуде оңай емес екен. Ғасырлар бойғы шаң тозаңнан қолыма теміреткі шығып кетті. Қайсарлығыңызға таңғалам. Алған бетіңізден қайтпайсыз. Рахмет. Бірақ қазір мені қинап жүрген бір жай бар. Шоқаның жазуы ма? Тек бұл ғана емес. Қолымдағы құжат толық емес. Толық емесі қалай? Шоқан Манас жырын қырғыз тілінің бар бояуын сақтап, керемет аударған. Бірақ бұл жырдың бір жартысы ғана. Ал қалған жартысы қайда? Ешкім білмейді. Қол жазба туралы естігенмін. Бұл туралы Патанин де Файсханов та жазды. Меніңше мұны Азия халқы институтының шығыстанушылар мұрағатынан іздеу керек. Демек, көп ұзамай Ресейге жол тартуым керек екен ғой. Дегенін таптым. Көп рахмет сізге. Енді үйіңізге қайта беруіңізге болады. Үйге? Әзілдеймісіз? Үйден жұмысқа келетін уақытым болды. Қуана көріскеніңе шүкір әбікен. Қуана көріспейді болыпты. Кейбір адамдар мені көргенде қуана қоймады. Кейбір адамдар, олардың химиясы сондай. Құлағын бұрап басқа толқын қауыстырсаң, тобырлық түйсіктері оянып шыға келеді. Олардың құлағын бұрайды кім болды екен? Кім болу үшін? Жаңа басшылық маған да кабинетті босат деп жатыр. Оларға неге жақпай қалдық екен? Бәрінен де қанекеңе өте қиын болды. Жан жақтан өршілені тап берді. Жақтым жала, жақтым күйе, айтпағандары жоқ. Жоқ, олай емес бұлай деп бас-басына қалай сындырырсың? Ештің етпейді. Уақыт бәрінде өз орнына қояды деген үміттемін. Ал сен мұнда не жүрсің? Сені кетіп қалды деп еді ғой. Жас археологтарға келдім. Басқалар сырт айналды деп, олар да сырт айналмас. Сырт айналмайды, Әлкей. Олар сенің кім екеніңді жақсы біледі. Адалдығынан айнымайды. Мақты бол, әбікен. Әрине, достым. Thank you.